Алматы қаласының тұрғыны Сәлима Сәрсенова жақсылықты жариясыз жасаған дүжен санайды. Кейіпкеріміз аптасына екі рет артық әрі тұтынуға жарамды, азық түлікпен сусындарды үйінің маңайына орнатылған қайырымдылық тоңазытқышына әкеп тұрады. Оның сөзінше бұл игілікті істі қала тұрғындары жиі жасап, өзгелерге үлгі етуі керек. Дүкен жанынан тоңазытқышты көріп, қайырымдылық жасайтын адамдар бар екеніне көз жеткіздім. Тамаша жоба. Отбасымызда тамақ жиі артылып қалады. Олардың қоқысқа тастауға қолың бармайды. Сондықтан аптасына екі рет үйде артылған тамақтарды тоңазытқышқа салып тұруды әдетке айналдырдым. Қоғамымызда бір өзім нанға зар болып жүрген адамдар бар екенін ұмытпауымыз қажет. Сол себепті барлықтарыңызды жаппай қайырымдылық жасауға шақырамын. Алматыдағы көшелердің бірінде іске қосылған қоғамдық тоңазытқыш арнайы дүкеннің жанына қойылған. Тоңазытқыш кейде сол дүкендегі азық-түлік өнімдерімен толтырылып тұрады. Дүкен сатушысы әлеуметтік іс-шара қолға алынғалы бері зейнеткерлер мен көмекке мұқтаж жандардың ризашылығында шек жоқ екенін атап өтті. Ең бастысы, тоңазытқышқа қойылатын тағамдардың жарамдылық мерзімі еш уақытта назардан тыс қалған емес. Наша холодильник 7-24 часа работает. Тұрғындар азық түлікті көптеп әкеледі және қай уақытта келгендерін жазып кетеді. Бізде мүмкіндігіме жеткенше тоңазытқышты бос қалдырмауға тырысамыз. Әсіресе түнгі уақытта тегін тамақты тұтынуға келетіндердің қарасы көп. Қаланың әр ауданында осындай тоңазытқыштар орнатылса, нұр үстіне нұр болар еді. Люди, кто хотят помочь наша проект. Елімізде бұл жобаны Әлихан Байқоңыров досы екеуі жүзеге асырған. Идея авторы мұндай тоңазытқыштарды шетелде көріпті. Бастапқыда қоғамдық тоңазытқыш сатып алып, азық өнімдерін дүкен иелері мен адамдардың өздері толтырып тұрғанын қалаған. Әлиханның айтуынша, сауда орындарының қожайындары әлеуметтік жобаны бір ауыздан мақұлдап, еш қарсылық білдірмеген. Вообще основная цель, да, это... Мұхиттың арғы бетінде мұндай тоңазытқышты бірнеше қаладан көрдім. Кез келген адам тоңазытқышты ашып, өзі қалаған тамағын алып жатады. Мысал ретінде айтайын, егер сіз демалысқа кетіп бара жатсаңыз, сіз қайтып келгенше бұзылып кететін тағамдар болады. Кейде бір мерекені атап өтсеңіз, көптеген тамақтар артылып қалуы мүмкін. Сол кезде көбіміз жарамдылық мерзімі аяқталуға таяу тағамдарды қоқысқа тастай саламыз. Мен ойымша бұл тек қайырымдылық қана емес, адамдарды азаматтық жауапкершілікке үйрететін пайдалы іс. Әлихан Байқоңыров мұндай тренд әлемнің көптеген елдерінде қолданылатын тілге тие кетті. Шара ұйымдастырушылары Қазақстанның да мұндай игі бастамадан тыс қалмаған қалаған. Бүгінде аталған жобаға еліміздің басқа да қалалары қосыла бастапты.